Ал оқушылар, біздер бүгінгі сабағымызда өтетін тақырыбымыз неге байланысты деп ойлайсыздар? Мінез деген бұл ақылдың сауыты дейді. Яғни адам мінезі қандай болса, сол адамға әсер ете ме? Мінезі адамға, сондықтан ақылдың сауыты деп отырған сол. Енді жалпы сабағымызда бүгін мақсатымыз сабағымыздың өтетін бұл мәтінмен жұмыс жасаймыз. Сонда тірек сөздермен жаңағы жетекші сұрақтар арқылы осы бүгінгі тақырыбымызға орай, мінезге орай көптеген мәліметтерді білетін боламыз. Жалпы адамдар бір-бірімен жақсы қарым-қатынас жасаса, оның достары да не болады? Көп болады. Яғни мінезі, ал егер мінезің жаман болатын болса, қалай болады? Онда достарың болмайды. Себебі қырқысып қаласың, төбелесіп қаласың, солай ғой. Сондықтан мына суретте көріп тұрсыңдар, жаңағы бір-бірімен адамдарға қалай. Мына Абайдың сөзін біреуміз оқып жіберейікші. Тыңдайық. Адамның адамшылығы, ақыл, ғылым жақсы, ата жақсы, ана жақсы, жақсы құрбы, жақсы ұстаздан болады. Міне осы бір негізге алайық бүгінгі сөзді. Адамның адамшылығы, ақыл, ғылым, жақсы ата, жақсы ана, жақсы құрбы, жақсы. Бұлай болу үшін сонда адамның осы мінезге байланысты бола ма, болмай ма? Болады. Мінез деген не? Бұл мінез деген мінез адамның бүкіл өмір бойы іс-әрекеттеріне, қылықтарына, тәрбиесіне байланысты қалыптасып дамып отырған өзіндік психологиялық қасиеттер мен ерекшеліктерінің жиынтығы. Адамның тәрбиесіне байланысты. Отбасында мысалы қандай тәрбие аласың, сенің өмір бойына жаңағы сол бойында қалыптасады. Биязылық, инабаттылық, имандылық қасиеттерді неғұрлым отбасында сіздердің бойларыңызға сіңіретін болса, соншалықты адамның мінезі де қалай болады? Жақсы болады. Міне қалыптасады екен өмір бойы іс-әрекетімен, қылықтарыңызбен, яғни тәрбиеге байланысты деп отырғаны осы. Өз мінезіңе сәйкес еді жаңағы сызыңыздар. Яғни өздеріңіз шындықты айтыңыздар, шын мінездеріңіз үйде қандай, қазір оны талдайын деп жатқан жоқпыз, өздеріңіз соны шын жазыңыздар деп. Яғни үйде қандайсың, көшеде қандайсың, немесе мектепте қандайсың. Адамның мінезі әр жерде әртүрлі болуы мүмкін бе? Мүмкін кейбір жағдайда. Бірақ қандай болғанмен де адам мінезін ақылға жеңдіре, ашуланшақпын деп жаңағы нетуге болмайды ғой. Солай қойыңыздаршы, адам мінезі қандай болады? Жайлы болады, мейірімді болады, қатал болады, сабырлы болады. Яғни сіздер адам мінезіне байланысты сөздерді қазір айтып отырсыздар. Енді біз жұмысымызды топтық жұмыс жасай деп отырмыз. Яғни бір топ, мінез топтарды айтып отырмыз. Шыдамды. Шыдамды деп қандай адамды айтады? Қандай нәрсе болса да қиындыққа не болса ұстайды. Ал байсалды. Барлығы да синоним сөздер. Байсалды деп қандай адамды айтамыз? Ұстай алады, сабырлы, бұл да сондай адамда. Жақсы. Енді қазір мына топ бойынша жұмыс беремін. Сіздер осы топ қазір қарап отырып, мына мәтінмен жұмыс жасаңыздар. Осы қазір екінші топтың тапсырмасы. Суретті көріп тұрсыздар ма? Суретте кімді көріп тұрсыздар сіздер? Бір жерінде кімнің мынау қожа, қасында сұлтан. Соған сіздер сырт бейнесіне қарап мінездерге бере қойыңдар. Ал жақсы, сіздер болғанша айта қойыңдар. Байсалды топтың жауабын тыңдап, тыңдап отырыңыздар, қасыраға береміз. Қожаның сыртқы бейнесі көңілді, іртияқты және өзіне сенімді, тентек, ақылды. Жақсы. Ал сұлтан қандай түріне қарағанда? Ол сыйлықтар бөліміне қандай болады деп ойлаймыз? Айтады. Сразу. Ұрлық жасағаны бар дейді, өтірік айтады дейді. Сабақ оқымайды
байлайтындығы бар дейді, сол қарады. Енді бүгінгі не бойынша, мына мәтін бойынша жұмыс жасап, сол мәтінде айта қойыңыздар. Негізгі ақпараты не жөнінде осы мәтін бойынша? Біріншісі Майқанованың пікірі, екі Ахмет. Иә. Қосымша өз ойын түсіну. Өз ой. Қожаны білеміздер? Қожа жаңағы қатесін түсінді ма? Қатесін түсінді. Мамасын алып келіп жылағаннан кейін ол қатесін. Бірақ Майқанова сонда да бұны не деді? Түбінде бала деді. Дұрыс. Мына сәйкес келмеген жауаптарыңыз қарай. Міне, Майқанова мен Ахметовтың пікірі ма? Түбінде адам болады бала деп айтты. Қосымша ақпарат қожа мен енді нағылмаймын деді. Бала боламын деді, айнаның алдына тұрып алып өзін нағылды. Мінезімді дұрыстауым керек, тентек болмауым керек. Жақсы, енді мына топта бір-бірімізді бағалап жіберейік. Жаңа Сұлтан менен қожаға мінездеме берді. Қандай екі жұлдыз бір тілек деген бар? Екі жұлдыз бір тілек деген сіздің бағалауыңыз топта. Мысалы, екі жұлдыз, екі ұнаған нәрсе жұмыс жұлдызша бересің, сосын тілек айтасың. Кім айтады? Мен екі. Бірінші жұлдызды кімге бересің? Жаңа екі тапсырма айтқан оқушы бар. Раушанға. Бір жұлдызды бересің, өте жақсы еді. Екіншісін? Айданаға. Қандай тілек айтасың топқа? Алдауында тапсырмалады. Жақсы. Ол беріңіздер. Ал сіздер мына топ негізгі қосымша ақпараттар. Раушан, екі жұлдызшаны кімге бересің? Бірінші екі жұлдызды бересің. Мына жұлдызды маған беремін, мына жұлдызды маған беремін. Иә? Берем өте жақсы алып екі жұлдызды? Иә, жақсы әдемі қойды, жұмыс жасап өте жақсы отырады. Енді, мына жерде жұптық өзара 2-3 оқушыдан жұптасып жұмыс жасайсыздар. Ол мынадай тапсырма. Мысалы, өздеріңіз бірігіп бір сыныптастарыңызға мінездеме беріңіздер. Осы сыныпта оқитын оқушыға екі-екіден бірігуге болады, екі-екіден жұрт-жұрттан сен екеуің, мына екеуіңіз. Сіздерге тапсырма. Бір достарыңыздың мінезіне сәйкестендіріп сурет салып қараңыздар. Сурет күліп жүретін үнемі күліп жүретін мінезі де сондай ашық па, күліп сурет салып қоясыздар ма? Немесе томсырайып қабағына батып жүреді ма? Мінезіне сай сурет салыңыздар. Суретіне сырт келбетіне байланысты сурет. Сендер бір сыныптастарыңа екі-екіден мінездеме бір сыныптастарыңа. Қандай қыз, қандай бала? Қандай қыз, қандай бала? Кәне? Мана смайлик тұтсап сала қоюға болады. Бір сыныптасыңды көңілді жүретін бе? Немесе жаңағы мұңайып жүретін бе? Соған сай мінезі қандай? Бір сыныптастарға мінездеме жаза қойыңыздар. Кім бітірді айта береді өздерінің? Қандай сіздер жақсы айта қойды? Екі адам не айтсын? Айдана әдемі, ақылды бәрін тез орындайтын қыз, ақкөңіл, сенімді, сыйлайтын. Жақсы, топтарыңызда тағы да кімдер? Бұл екі оқушының несі жұмыс жасаған? Тағы да екі-екіден жасаған айта қой. Аяулы, молдық әдемі, озат, мейірімді, ақкөңіл, тәртіпті. Өте жақсы. Сіздер кімге жазыңыздар аяулы? Айта қой, ауызша айта қой аяулы. Сыныптағы оқушына да. Айта бер, бәрі білмейді. Бір айтып, сыныптасын, кім болса да. Айта қой. Иә, Мейрамбек. Дұрыс, иә, Мейрамбек. Көңілді. Үнемі көңілді жүреді, ойынды көтереді, біледі, сондай болады. Жақсы. Мына топ бір сыныптастарына жаңа мінездеме берді. А сіздер соған сай кімді бейнелеп айтсыздар? Бір оқушының бейнесін ал айтады. Аяулымды салдым дейді суретін. Ол қандай суретке қалай бейнеледі? Иә.
Сен кімді салдың? Мейрамбекті салдым дейді, міне күліп жүреді. Ақ көңіл сондай бала дейді. Сен кімді салдың? Кім сен салып тұрған? Кім салды? Ғазизді салды. Үнемі көңілді жүреді, күліп жүретін. Дұрыс. Иә, салған суретімізде, яғни байқап отырсаңдар, көңілді. Сен кім салдың? Иә, оларда яғни керемет көңілді жүретін жандар. Яғни жақсы, өте жақсы. Енді бағалап жүрейік тағы да. Бұл жерде саусақпен бағалауға бар. Мен саусақ айтамын. Сіздер бірінші топ жыланды тобына сіздер саусақпен қалай не бересіздер? Баға бересіздер. Былай ма, әлде былай ма? Яғни саусақтарына қарап қалай жұмыс жасаған біліп отырмыз? Өте жақсы. Байсалды тобына аласыздар, жарайсың. Міне жарайсың дейді. Немесе керемет, өте жақсы деген сіздерге баға беріп отыр. Тағы да қоқыл жоқ өте жақсы. Барлығы жалпы мінез бойынша біздер жұмыс жасап жатырмыз. Адамның мінезінің қаншалықты адамға әсер ететінін көріп жатырмыз. Енді қазір жеке жаңа айттық, өздеріңізді ширату жаттығуында мінездеріңізді көрдіңіздер ғой, үйде қалай жүретіндеріңізді, мектепте қалай, немесе тағы үшінші не еді? Көшеде. Яғни қай жерде жүрсе де адам өзінің мінезінің жаңағы жақсы жақтарын көрсетіп жүре керек. Жаңа сыпайылықпен көрсетіп жатсыңдар, көңілді жүреді деп. Міне қандай адам бойындағы мінез құлықтың бастапқы көрінісі неде байқалады? Қылықтарда. Мұнда әр адамның өмірлік беталысы, бағыт-бағдары, талғам сенімі, көзқарасы, мақсат-мұраты көрініс береді. Адам өзін-өзі бақылау жасау арқылы мінезіндегі мінін түзеуге, жағымсыз әрекет пен қылықтардан өзін тыйып ұстауға мүмкіндік алады. Мінез құлық адамның өзіне, айналасындағы басқа адамдарға қарым-қатынастан көрініп тұрады. Яғни бүгінгі мінез бойынша, мынау ашық микрофон әдісі бойынша сіздер бір-бірлеріңізге бүгінгі сабақ бойынша сұрақ бермесін, өздеріңізді қаншалықты бүгінгі тақырып сіздерді ойландыра ма? Кім сөйлей алады? Сұрақ қоя алады. Дала топқа да қоюға болады, өзің сұрақ. Айтамын, мен айтайын сұрақ. Ал. Сен қожаны қандай бала деп ойлайсың? Мен қожаны тентек, бұзық, тез өзгере алатын адам деп ойлаймын. Жақсы. Бүгінгі сабақта қандай мінездерді білдің? Кішіпейілдік, мейірімділік, ақыл. Мінезің адамға қаншалықты әсер ететінін біле алды. Жақсы. Және жақсы. Енді біз жалпы бүгін мінез туралы өзіміз көптеген жаңаға мәлімет алып деп есептеймін. Енді соңғы біздің жерде бүгінгі сабақ бойы рефлексияларымыз, яғни сабақ бойынша не нәрсе пайдалы болды, не естеріңізде қалды, сұрақтарыңыз бар ма? Егер соны жазыңыздар. Не пайдалы болды, сұрақтарыңыз бар ма? Немесе жаңағы естеріңізде не қалды? Бүгінгі тақырып мінез бойынша. Жақсыда қойыңыздар. Жазып қойсаңыздар жасыра беріңіздер. Болғандарыңыз жасыра беріңіздер. Өздеріңізде болған нәрселеріңіз өздеріңізде болсын. Себебі жаңағы оқып көремін ғой сіздердің қандай жерде жүрсек те мінезімізді жаңағы жақсы жағынан көрсетуге тырысайық. Жақсы тәрбие алған адам мінезі жақсы болады. Өте жақсы. Үйге тапсырма сіздер өздеріңіз жалпы адамның мінезі өмірінде қаншалықты әсер етеді өміріне, сол туралы жазып беріңіздер. Адамның мінезі оның өмірінде қаншалықты маңызы бар. Осы туралы өздеріңіз жазып беріңіздер. Сабағымыз аяқталды.